1400 жыл бұрын ғылымсыз мұны білу мүмкін болмаған заманда Құранда жаңбыр жауынның қасиеттері жайлы таңғажайып ақпараттар хабарланған. Жаңбыр бұлттары 10 мың, ал ең аз дегенде 1200 метр биіктікте болады екен. Егерде үлкендігі мен салмағы жаңбыр тамшысындай бір зат мұндай биіктіктен құлайтын болса, жердің тартылыс заңына сәйкес жерге 550 км/сағат жылдамдықпен келіп соқтығысып түсіреді. Есесіне денені тесіп өтереді. Егінді алқаптар мен көліктерге дейін тас талқанын шығарар еді. Алайда жаңбыр бұлттары қандай биіктіктен болса да тамшылардың жер бетіне түсетін жылдамдығы орташа алғанда 8-10 км/сағаттан аспайды екен. Яғни жаңбыр тамшылары бізге ыңғайлы, өзінің қалпы жылдамдығын жоғалтпайды. Оның әр тамшысы 6 мм-ден үлкен болмайды және миллиондаған су тамшылары бір-біріне ешқашан тимейді екен. Түскен сайын жылдамдығы артпастан бір қалыпты жауады. Дамыған ғылымның өзі түсіндіріп бере алмайтын бұл керемет құбылыс осыдан 14 ғасыр бұрын Құранда айтылып қойған екен. Алла тағала суды, яғни жаңбырды тек қажетті мөлшерде ғана түсіретіні Зухруф сүресінің 11-ші аятында баяндалған. Әрі ол аспаннан суды мөлшермен түсірді. Біз онымен өлі мекендерді тірілттік деген. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас.